Ел жаңалықтарына оралайық. Ақтөбеде әлеуметтік қызмет көрсету орталығының жұмысшылары ақыл есінің дамуы төмен баланы ұрып соқты деген күдік келінді. Бұл жағдайға қатысты прокурорлық тексеріс жүргізіліп, қылмыстық іс қозғалды. Ең сорақысы, орталықта мұндай жағдай бірінші рет емес. Жақсыбек Кемал тарқатады. Мына бейнекөріністерде белгісіз біреудің тәрбиеленушіні итеріп жібергенін көруге болады. Алайда орталық басшылығы қызметкерлерін қорғаштап отыр. Айтуларынша, балалар өзара төбелескен. Әлі іс нақты белгісіз, себебі бұл бала өзі қасындағы баланы бетін ұрып, екеуі бір-біріне төбелеседі де, сосын ана бала мұрны қанап жылап шығып кетеді. Енді сол кезде оны бала ұрды деп анықталып тұр, но бірақ ол жерде баланы ұрды ма тағы да, ол жерде санитар қызметкерлері жоқ. Алайда прокуратура қызметкерлері орталық мамандарының сөзімен келіспейді. Прокуратура қызметкерлері осы мекемеге қорғаншылық және қамқоршылық органының Ақтөбе облысы бойынша жұмыспен қамтуды үйлестіру басқармасының өкілдерімен, полиция қызметкерлерімен және медицина қызметкерлерімен бірлесіп барды. Бейне бақылау камераларының жазбаларын зерделеу арқылы номер бірінші әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызметкерлерінің балаларды ұрып соғу фактісі анықталды. Баланы соққыға жыққан жұмысшының қандай жазаға кесілетіні әзірге белгісіз. Өкінішке орай, орталықтағы кембағал жандарды қорлау фактісі бірінші рет тіркеліп отырған жоқ. Бұл орталық Үміт сәбилер үйімен бір ғимаратта орналасқан. Қазір 50-ден аса ақыл ойының дамуында ақауы бар бала тәрбиеленіп жатыр. Бір қызығы, өткен жылы осы орталықтың үш тәрбиешісінің балаларға қол көтергені дәлелденіп, 4 жылға дейін шартты түрде жаза арқалаған болатын. Содан бері көп нәрсе өзгермегенге ұқсайды. Былтыр тексеріс жүргізген прокурорлар әлеуметтік орталықта балалардың емделуіне еш жағдай жасалмағанын анықтады. Яғни нысан арнайы бөлмелермен және жиһазбен қамтылмаған. Тіпті массаж, емдеу, дене шынықтыру кабинеті, жеке асхана да жоқ. Сондықтан мекеме өзге ғимаратқа көшуі тиіс болған. Алайда бәрі баз баяғы қалпында. Ғимарат негізінен Үміт балалар үйіне қарайды. Тарлық етуге байланысты қазір облыс әкімшілігімен бірлесіп осы басқа ғимаратқа көшіру жағдайын қарастырып жатырмыз. Орталықта қазір 55 бала бар. Оның жартысына жуығының ата-анасы жоқ. Тағы бір мәселе кадр тапшылығы. Өйткені қиын балалармен жұмыс істеуге екінің бірі келе бермейді. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе.